Ал Түркістандағы Ордабасы ауданына қарасты Бадам ауылының халқы ауыз суға жармай отыр. Себебі ұңғымадағы су сорғыштар жиі күйіп кетеді. Соның кесірінен тұрғындар тіршілік нәрін сатып алып, ішуге мәжбір. Ауылдағы ахуалды әріптесім Айнұр Әбілқасымқызы көріп қайтты. Бір құртым су таппай отырмыз. Міне судың жағдайы, айналайнау, міне. Бибігүл Бижігітова бірнеше күннен бері сусыз отыр. Көп балалы ана тіршілік нәрін жан жақтан тасып, кейде сатып алуға да мәжбүр. Үш күн боп тұрады да, екі күн демалады ғой. Екі күн демалады да, үш күн болады. Аузымыз ораза, бір құртым суға зар боп отырмыз ғой, айналайнау. Не деген масқара бұл? Бадам ауылындағы жұрттың тіршілік нәріне жармай отырғанына жарты жылдан асқан. Судан тарыққан тұрғындар ауыл әкімі мен осы салаға жауапты мекеме басшыларынан мәселені шешіп беруді талай рет сұрапты. Осы бір айдың көлемінде үш апта болды. Именно суббота, воскресенье бізде абсолютно жоқ. Сылтаулары мотор күйіп кетті, тоқтан проблема болып отыр. Телефонмен де звондағанбыз талай. Уже біздің телефондарды көтермейді абсолютно. Темірланның басшысы судың. Тұрғындардың шыдамы әбден таусылған. Сөйте тұра ауыл әкімі оларды 3 сағат күттіріп кездесуге әзір келді. Ақымызды айналайын, жұмыс істей алмайсыз ба? Орынды босадың, біз халық сайлаймыз. Халықпен істеспей ма, орынды босатып қойсын. Ештеңе істеген жоқ. Қазір ауылдағы екінші ұңғымада да су сорғыш жоқ. Мамандардың айтуынша жыл басынан бері негізгі құрылғы 4 рет күйіп кеткен. Соңғы рет 5 күн ғана жұмыс істепті. 3 фаза бірдей бармаса насос күйіп жатыр. Защитадан өтіп кетіп жатыр. Кернеу болады, дуга болады. Цветтің қасы жоқ, бір екі күнде цвет өшкен жоқ, судың өшкеннен кече болды ғой. Бір линияда мыңдаған, екі мыңдаған адам отыр берді. Егер цветтен болатын болса, сол кезде бәрі кету керек еді ғой. Түсірілім жасалған күні ауылдағы екі ұңғымаға да жаңадан су сорғыш орнатылды. Бірақ тұрғындар бұл құрылғылардың да көп ұзамай күйіп кететініне күмән келтірмейді. Себебі трансформатор әбден ескірген дейді. Соны жаңаламайынша суға да су сорғышқа да жармаймыз деп отыр. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.